бәріңізге ассалаумағалейкум сіздермен керек арнасы дәрігер бауыр қатерлі ісігінің бастапқы сатысында білінетін үш белгісін атады бауыр қатерлі ісігі ең қауіпті ісіктердің бірі себебі одан тірі қалу көрсеткіші өте төмен оған қоса оны әдетте соңғы стадияда анықтайды ал бұл кезде адамға көмектесу қиын деп хабарлайды бұл ауру ұзақ уақыт ерекше белгілер білдірмеуі мүмкін ал барлық өзгерісті адам басқа нәрсемен шатастырып алуы мүмкін адам бауыр қатерлі ісігімен көптеген жыл бойы ауырып ол жайлы білмеуі де мүмкін дейді дәрігер сондықтан бұл аурудың бір қарағанда еш зияны жоқ секілді көрінетін белгілер жайлы білуіңіз керек мына белгілерге мән беру керек бірінші нашар хал жағдай екінші шаршаңқылық және әлсіздік энергияның болмауы үшінші іштің оң жақ жоғары бөлігінің ауруы Дәргерлер бұл белгілер бастапқыда әлсіз білінуі мүмкін бірақ қатерлі ісік өскен сайын олар да айқынырақ бола түсетінін айтты қатерлі ісік жасушалары бауыр тіні арқылы өсіп кетеді бұл бауыр жеткіліксіздігін тудырады адамда сарғыштық пайда болуы мүмкін сол кезде бұл белгілерге тері мен көздің сарғаюы қосылады сарғаю сондай ақ зәрдің қараюына әкелуі мүмкін бауыр қатерлі кең тараған басқа да белгілері себепсіз салмақ тастау аз тамақ ішсеңізде тойып қалу іштің оң жақ жоғары бөлігінен қатты бірдеңе сезу сол жақ қабырға астынан қатты бірдеңе сезу оң жақ иықтың ауруы қандағы глюкоза деңгейінің төмен болуы ерлердің кеудесі үлкейіп кетуі мүмкін беттің қызаруы холестерин деңгейі артып кетуі мүмкін сонымен қатар бауыр жұмысын жақсарту үшін қандай тағамдар жеу керектігін айтты дәрігер ұлжалғас смалованың айтуынша бауыр мынадай маңызды қызметтер атқарады бауыр күнделікті ас қуырту процесіне қатысып өт өндіреді ағзадағы химиялық қалдықтарды шығарады улы заттардан тазартады қанды тазалап қайта қайта жаңартып отырады ақуыз май көмірсу алмасу процесіне қатысып балансын реттейді дәрумендер қорын толтырып әрі сақтап отырады бауырдың жұмысын бұзып алсаңыз өтке тас жиналу артериалды гипертензия түрлі аллергия жатыр миомасы эндометриоз полиптер варикоз терінің түрлі проблемалар секілді жағымсыз салдарлар орын алады невролог ұлжалғас сыманова бауыр жұмысын жақсарту үшін рационға мына өнімдерді қосуға кеңес берді Қырққабат тұқымдастар барлық қырққабат түрлері селдерей, қызылша кәді асқабақ пияз көкшөптер, шөптер салат жапырағы аскөк ақжелкен руккола жалбыз базилик жасымық майлар зәйтүн майы кокос майы сүт ошаға майы зығыр майы сусындардан шөп шайлар көк шай цикори бақпақ тамырынан қайнатпа күріш бұршақ тұқымдастар ешкі сүтінен айран йогурт ірімшік дәмдеуіштерден куркума шафран сафлор лавр жапырағы фенхель дәні тмин кориандр ал енді күнде ащы тамақ жесеңіз не болады оның бауырға әсері қандай болмақ осы жайында айта кетейік күнде ащы тамақ жесек не болады ащы тамақ ауызды күйдіретін дәмдеуіштерден және бұрыштардан тұрады кей адамдар тамақ ащы болмаса оған ащы тұздықтар қосады үнемі ащы тамақ жеу ағзаға қалай әсер етеді зат алмасу мен тәбет артады ащы тамақ зат алмасуды арттырып тәбетті ынталандыруы мүмкін ащы бұрыштарда капцаицин бар ол ағзадағы жылу бөлінуді арттырады ал ол өз кезегінде зат алмасудың артуына және калорияның жағылуына ықпал етеді шырышты қабыршаларға жағымсыз әсер етеді үнемі ащы тамақ жеу асқазан мен ішектер шырышты қабықшаларына жағымсыз әсер етуі мүмкін ащы тамақ тітіркенуді және қабынуды тудырып асқазанның ауруына келуі мүмкін асқазан ішек жолына қауіп төндіреді ащы тамақ асқазан жарасы гастрит немесе рефлюкс секілді созылмалы асқазан ішек жолы аурулары бар адамдар үшін өте қауіпті ащы тамақ олардың жағдайын ушықтырып жіберуі мүмкін бауырға қауіп төндіреді ащы тамақты көп жеу бауыр қызметіне және өт қышқылдарының алмасуына жағымсыз әсер етуі мүмкін бауырға үнемі әсер ету оның қызметін бұзып бауыр ауруларының даму қаупін арттырады бауырды тазартудың қарапайым тәсілдерін білесіз бе адам ағзасының қалыпты жұмысы үшін бауырдың сау болуы аса маңызды өйткені бауыр қанды тазартады ал таза қан денсаулықтың кепілі қаны таза адам әрқашан сергек жүреді оның күш қуаты мол болады ал қаны таза емес адамның иммунитеті төмен ол әлжуаз үнемі шаршап жүреді басы жиі ауырады ұйқысыздық мазалайды қаққа толғаны қалай білінеді қан айналым кезінде қан бауырдан өтіп онда зиянды заттар сезіледі осы заттар егер денсаулық жақсы зат алмасуы қалыпты болса табиғи жолмен сыртқа шығарылады ал егер бауыр әлсіресе онда сүзілген зиянды заттардан бауырда және өт қабында өттің өзінде тас түзіледі бауыр ластануын көрсететін негізгі белгілер мынадай бас себепсіз жиі ауырады оң жақ қабырғасынан ауырсыну сезіледі іш жиі қатады тері сарғыш немесе жер түстес бола бастайды тіл үстіне қақ тұрады сондай ақ адамның құсқысы келеді жиі кекіру іш ауыздан темір иісін немесе ащы дәм сезінуде бауырдағы қалыпсыздықтан хабар береді бауыры таза емес адам тез шаршайды көңіл күйі үнемі төмен тартып тұрады адам ашуланшақ ұстамсыз болып кетеді міне осы аталған белгілердің қай, қай қайсысы білінсе де дәрігерге көрініп тексерілген абзал әсіресе мұның бірнешеуі қатар мазаласа дәрігерге көрінуді кешіктірмеу керек дәрігер тиісті диагноз қояды да ем тағайындайды зәйтүн майы жәрдемші бауырды зайтын майы қолданып тазартуға болады өйткені ол ең күшті өт қуушы өнім күніне бір ас қасық майын ішіп тұрса өт көп бөлінеді де майлар ыдырап ішек жұмысы жақсарады өт бауырда өт қабында әркілген қақты өзіне тартып ағызадан табиғи жолмен шығарады бұл майдың экстра вижи деп аталатын сұрпы пайдалырақ өйткені ол термиялық әрекетсіз таза сығынды күйінде алынады табылмаса зығыр майы тазартуды күн сайын таңертеңнен бастайды ашқарынға бір ас қасық май ішсеңіз жетіп жатыр оған аздап лимон шырынын қоссаңыз да болады мұндай тазартуды бір ай екі ай тіпті ай сайын жасауға да болады жағдайыңызға қарай көресіз пайдасы болмаса зияны жоқ кірден құтылсаңыз қутыңдап қаласыз егер бауырыңыз ластанған болса осы аталған тәсілдерді қолданып оны тазартсаңыз онда сізде мынадай өзгерістер пайда болады денсаулығыңыз жақсарғанын байқайсыз қан тазарғасын ағзаның барлық жұмысы жақсарады бастың ауруы жоғалады тыныс жолы ас қорыту жақсарады ауыздан жағымсыз иіс ащы дәм жоғалады терінің түсі оңалады көз қарашығының айналасы өзінің табиғи ереңін табады өзіңізді жеңіл сезініп көңіл күйіңіз көтеріледі шама жасарасыз тіпті мінезіңіз жұмсарады бауырыңыз ауырмасын өз денсаулығыңызға қарап жүріңіз құрметті көрермендер видеоны соңына дейін көргендеріңізге алғыс білдіреміз егер де осы видео сіздің пайдаңызға жараған болса осы видеоны бағалап достарыңызбен бөлісіп whatsapp чаттарында тарат қоюларыңызды сұраймыз арнамызда шығатын өзге де видеоларды көре кетіңіздер бәлкім бір пайдаңызға жарап қалар денсаулығыңыз мықты болсын